Осылай келе жатамыз да, мына кісі алдыма шығып тұр ғой. Қалайсыз? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, жақсы, Мұрныңызды жақсы. өртеңізші. Қалай екен результат? Майкл Джексон болып тұрсың ғой. Кешір, сенен нормальный нәрсе естимін ба десем. Жоқ, күшті. Күшті ма? Иә. Не, бірдеңе, ой, ой, құр не үшін жұмыртқа? Не беремін? Енді рахмет көп. Вообще қымбат тұрады қазір мынау. Негізі үлкен гүлмен келетін еді. Жарайды, жарайды. Не? Өзіңіз гүл болып. Банға кетіп қалыпсыз, аккаунтыңызбен қоса өзіңіз бәрі. Енді банға кетіп қалыпты, қиын болып жатқан шығар, жаяу келіп деші ма? 2 миллион подписчигім жоқ болып кетті енді, жоқ болып кетті енді. Енді гуджан болып жүрдім ғой, енді чисто бәджан болатын болдым, короче. Жаман, жаман жан боламын ба деп ойлап жатырмын, болмай кетті. Жақсы болсаң, болмайды екен, короче. Баджанда қанша бар сенде, баджанда? 70 000 адам бар. 70 000 ба? Бірақ 2 миллион деген бәрібір көп қой енді. 2 миллионнан сразу 70 000-ға түсіп қалған қалай болады екен енді? Қарапайым мен, чисто қарасаң, аяқтамыз чисто. Иә, енді қарапайым гуджан болып жүр менің қасымда кән. Міне. Еще мен де кажак киіп алыппын. Не істейміз? Қара, дорога никуда деген сияқты. Тып тыныш, ешкім жоқ дейсің ғой. Ертең бүйтіп сторис салып жүрмін, қазір айтамын, қара видеосын. Ертең бүйтіп сторис салып Не жүрмін. деп? Короче, кеше Гуджанмен қалаға шықтық, сөйтіп бір айдалаға жүрдік, сөйтіп бір нәрселер көтін ұстады деген әңгіме, білесің ба? Білемін. Е, мына жақта тып тыныш қой, ешкім ұстамайтын шығар енді. Бірақ Гуджаннан сұрасам, Гуджан да көтін ұстап кетті деген әңгіме болмасын. Ондайды сразу түсіріп алу керек қой негізі, иә. Неге былай ғана, былай барады, қайтадан былай барады? Білмеймін, не істеп жүрміз вообще мына жоқ, біреуін алсаң сен, мен өзім бәрін жеген болмаса, иә. Кеттік, автобусқа мінейік. Автобус. Қандай, қаншаға дейін жүреді? Автобус болды, уже тоқтады. Қойшы. 10-ға дейін жүретін шығар, білмеймін. Такси ақша бар ма? Енді Гуджанды іздеп жүрген жандар болса, қазір Баджанда болады енді. Сол жақта боласыз ғой енді, иә? Шығып тұрса, сторисқа вообще жоқ болып кеттің ғой. Желание жоқ. Ішінде не шығады екен? М? Көрейік па? Ішінде Гуджан шығады, кішкентай Гуджан. Гуджан емес, Баджан шығады деші, болды. В общем, тіркеліп қойыңыздар, достар.